Эстрада жанрының үздігі лирик композитор Қазақстанның халық әртісі Әсет Бейсеуовтің туғанына биыл 85 жыл. Атаулы күнге орай Шоқан Уәлиханов атындағы Жамбыл облыстық әмбебап кітапханасында қызметкерлердің ұйымдастыруымен бәрімізде жазылмаған дастан едік атты сазды әуен сағаты өтті. Әсет Бейсеуов өмірін өлең жырмен, әңкүймен өрнектеген тұлға. Ол 500 әннің авторы. Оның туындылары тек қазақ тілінде ғана орындалып жүрген жоқ. Шетелдік әншілер де өз тілінде аударып шырқауда. Мәселен, Румынияның әйгілі әншісі Люция Димитреско композитордың армандастар әнін өз тілінде орындап, үлкен құрметке бөленіп жүрген жайы бар. Бұл шара Ақмаңдайлым аймекен деп, әрбір қазақ бөбегі, әрбір қарттарымыз бәрі осы Әсет ағамыздың әндерін бәрі бірдей білет десек шатаспаймыз. Яғни бүгінгі таңда іс-шараға Абай атындағы колледждің білімгерлері, ұстаздарымен іс-шараға қатысуға шақырдық. Яғни іс-шараның басты мақсаты өнер адамның, өнер композитор Әсет ағамыздың 500 әнін насихаттау мақсатында. Бүгінгі жиынның өткізілу форматы өзгеше, себебі мұнда бас қосқандар Әсет Бейсеуовтың әнін шырқап, келгендерге ерекше көңіл күй сыйлады, көрерменнің де көңілінен шықты. Казахпарда әсет әндері осылай кен көлемінде шырқала береді деп тарқасты кешке жиналған қауым. Күлзат Сидуллағызы, Руслан Бегалы, Айқын Ақпарат.